Жаңадала Гринде 2021 республиканың агроөнеркәсіптік кешенін дамытуға күш салатын шетелдік білгір мамандардың ақыл кеңесін алатын аясы кең шара. Дала күнінде Қазақстанмен қатар Германия, Украина секілді Европадағы ауыл шаруашылығы саласындағы алыптардың компаниясы техникалар және өсімдік өсіру мен қорғаудың озық технологияларын ұсынды. Жаңадала Green Day 2021 көрмесіне қатысу біз үшін үлкен мәртебе. Қазақстан Германияның Азиядағы ең белсенді серіктесі. Бұл екі ел арасындағы достық қарым-қатынасының орнағанына 30 жыл толып отыр. Пользуясь случаем, выражаю благодарность всем участникам. Осы сәтті пайдалана отырып, барлық қатысушылар мен ұйымдастырушыларға алғысымды білдіргім келеді. Бүгінгі мерекенің аясы кең. Көрме Қазақстанның халықаралық деңгейдегі елдермен сонымен қатар Украина мен іргелес қарым-қатынасының одан әрмен дамытуға мол мүмкіндік беріп отыр. Аймақ басшысы Ермек Маржықпаев жиында еліміздің соңғы үш жылда өндірген бидай көлемі рекордтық көрсеткіш болғанын айтты. Сол арқылы еліміздің ішкі нарығын дамытуға ғана емес, Бельгия, Италия, Швейцария, Өзбекстан, Тәжікстан, Түркменстан елдеріне экспорт жасауға мүмкіндік берді. Сегодня у нас на самом деле замечательный день. Погода. Бүгін бізде керемет күн. Көптен күткен жаңбыр да жауды. Ауа райы салқын болса да, осында жиналғандарыңызға алғыс білдіремін. Бұл көрменің өткізілу мақсаты айқын. Көктемге егіс науқаны, күзге егін жинау секілді ауыл шаруашылығына қатысты тақырыптарды семинарлар, сонымен қатар түрлі сорттағы дәнді дақылдардың сапасына баға беру секілді шаралар өткізіледі. Ары қарай Қазақстан климаттың өзгеру жағдайында дәнді бұршақ дақылдарын өсіру технологиялары сауда-саттықтың ерекшеліктері атты конференция өтті. Ауа райы түрлі мінез көрсетіп, шаруаларды биыл әбден әбігерге салып жатқанын ескерсек, тақырыптың өзекті екені ескерілді. Онда қатысушылар аграрлық сектордың маңызды проблемалары мен шешу жолдарын талқылады. Шілденің 14 мен 16 аралығында өткен көрме де осылайша мәресіне жетіп, нәтижелі келіссөздер жүргізілді. Жансу Женқұл, Марат Ахметжанов, Берік Манап, Көкше Ақпарат.